Сонымен тағы бір түсірілімге шықтық. Тағы бір дегенде бұл блок бойынша біздің реттілігінде үшінші блок. Ал трансляция бойынша алғашқы, яғни спорт плюс телеарнасы осы Түркиядан Анталиядағы билікте өтіп жатқан оқу-жаттығу жиыннан қазақстандық көрерменге тікелей эфирде ұсынатын алғашқы матч Тобыл және румыниялық Чехловлар арасындағы кездесу. Енді осы матчтан бір жақсы бізден блок шығады деген ойдамыз. Бүгін ауа райы тамаша, күн шуақ боп, керемет боп тұр. Ал мына жерде менің операторым Батырбек отыр. Біздегі осы сіздер көріп отырған блоктың сапалы шығуы, ондағы кадрлардың сіздерге кереметтей әдемі боп, көркемдеп, әспеттетіліп ұсынылуы, монтажы барлығы дәл осы Батырбекке байланысты. Сондықтан менің операторыма да сіздер бір лайк басып, комментарий жазып, өздеріңіздің ризашылықтарыңызды білдіре кетсеңіздер. Түркия көшелерінен байқағанымыз, мұнда теплицалар өте көп. Және теплицасызда осында өтіп жатқан апельсиндер, небір жеміс ағаштарын көзбен көріп көре жатырмыз. Енді сіздерге қазір дәл осылай жолдың бойынан оны көрсету бізге қиын болып тұр. Дегенмен қазір мүмкіндік туып жатса, Батырбек сіздерге оны дрон ұшыру арқылы түсіріп көрсететін болады. Төбеден, яғни Түркияның төбесінен қараймыз. Төрінде жүрміз, Анталия шаһарында. Қалай көңіл күй Батыр? Ал Анталияның тағы бір жаңа футболдан бөлек қызметі де, бұл жерде егін егу ғой, жаңа теплицаға. Айналаның бәріне қарасаң теплица, соны қазір дрон ұшырып көрсетсек, сосын табиғаттың тамашалығын көрсетуге асығып тұрды. Табиғаттың тамашалығын тамашалаңыздар. Тамаша болып отырып дейді ғой енді Батырбек. Осындай керемет көрініс кәдімгі. Ух, шіркін-ай. Енді сөзбен жеткізу қиын оны, көзбен көру керек. Аман болыңыздар. Бізге жол болсын. Обойдем туда, наверное. Так. Ал біз бұл жерде негізі стендап жазып жатырмыз. Түсірілім болып жатыр. Ар жағынан кіргісі келіп жатыр. Көрейік енді. Я помогал там. Ничего. Все, под контролем. Дубль 3. Мне без газер. Алғашқы стендапты осы матчтың басталуына арналған. Үшінші рет түсіріп жатырмын. Себебі ең алғашқысында Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері Магомед Мұсалы келді. Одан кейін енді кеттік деп екінші рет бастап жатқан кезімізде Қызылжардың бас бапкері Али Алиев келді. Енді елден жеткен меймандармен қалай амандаспаймыз? Барлығының амандасып жағдайын біліп жатқан кезде біздің дәл осы алғашқы стендабымызды үшінші рет қайта бастауға тура келді. Бастысы біздің жігіттердің Тобылдың румыниялық Чахлуэл арасындағы кездесуін толықтай түсіріп үлгереміз. Жаңа ғана кездесу басталды. Дәл осы матчтың трансляциясы Спорт Плюс арнасынан өтіп жатыр. Бұл осы Түркиядан, Анталиядан, биліктен Спорт Плюс арнасы тікелей эфирде көрерменге ұсынып жатқан алғашқы матч. Ал бұл біздің дәл осы матчтан влогымыз, күнделігіміз. Ендеше кеттік. Міне қазір ғана біздің қостанайлық команда алғашқы голды соқты. Бұрыштамадан әдемі гол, кім соққанын мен көрмей қалдым. Румыниялық команда таразы басын теңестіру үшін барын салып жатыр. Енді бұл жақта да қаралында жүрген жігіттер бар, иә. Барлығы өзін көрсетуге тырысуда. Әлбетте бұл жолдасы кездесу болғанмен де онда жеңіске жету аса маңызды жігіттер үшін. Ал мына жерде мен
осы Тобыл футбол клубының баспасөз хатшысы әріптесім Қасқырбайды көріп тұрмын. Енді Қасқырбайдың сұхбатын көрейік. Ал Қасеке. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалям. Қалайсыздар? Бәрі тамаша. Міне Қасеке, қазір ойынды көріп жатырмыз. Бұл Тобылдың екінші оқу-жаттығу жиынындағы алғашқы матчы. Румыниялық қарсылас. Ойын қалай өтіп жатыр? Нәтиже қалай болып жатыр? Қандай нәтиже күтесіз дегендей? Енді бұл жиындарда бапкерлік штаб негізінен басты назарды ойын сапасына қоятын сияқты. Нәтиже екінші планға көшеді. Ал бізге жақсы контент, жақсы кадр керек, сол үшін жұмыс істеп жатырмыз. Жалпы мынау бүгіннен бастап отандық командалардың ойындарын Спорт Плюс арнасы көрсетейін деп жатыр екен. Бұл үлкен жаңалық. Жаңа бас бапкеріміз Магомед Мұсаевичтің өзі айтқандай, өте керемет жаңалық. Оларға да бапкерлік штабқа да көмек. Осылай жұмыстарыңызға сәттілік. Бізге де сізге де көмектесіп жүре берейік. Ендеше бізде Қасқырбайдың жұмысына кедергі келтірмейік. Барлығын міне фотоаппаратымен таспалап тарихта қалдырып жатыр. Әрбір кадрды, әрбір сәтті алаңдағы біз өзіміздің влогымызды дәл осы Тобыл Чахлыуыл арасында кездесуге арналған күндерігіміздің түсірілімін одан әрі жалғастырамыз. Уже пипа, спина, пипа! Спина, спа! Алипа! Спина, спина, пипа! Смотрим с вами вживую эту игру. Еще казахстанские телезрители смотрят эту игру в прямом эфире. Это впервые в истории казахстанского телевидения транслируются матчи на ОТС, там, в Турции, с участием казахстанских клубов. Насколько это важно для болельщиков и для всего казахстанского футбола? Это очень важно. Я считаю, это тоже определенный путь развития нашего казахстанского футбола, который идет в положительном плане. И болельщики хотят свою любимую команду, да, посмотреть, как они готовятся, да, в каком сочетании выходят играть. Ну, да и для нас, специалистов, если мы не можем посетить этот матч, в записи посмотреть всегда полезно. Поэтому я считаю, это хорошее, да, и организованное дело, правильно. Еще вот мы знаем, в составе есть Тобыла, да, игры, есть игроки, которые раньше привлекались в нашу сборную, еще привлекаются, да, это Ислам Чесноков, Еркин Топалов, еще Асранкулов есть, Валиуллин. Как их игру вот оцените в первом тайме еще, и насколько у них есть шансы еще раз привлекаться в сборную под вашим руководством? Ну, Топалов и Чесноков входят в нашу основную обойму, тех людей, которых мы вызываем, да, и они всегда определенное игровое время получают. Поэтому на них, конечно же, мы рассчитываем в предстоящих играх, да, и если они будут в надлежащей форме, то, конечно, они будут вызваны, да, в сборную. Что касается Ромы Асранкулова, мы определенные виды на него имеем, плюс он сегодня играет центрального защитника. Нам эта позиция очень интересна, учитывая, что у нас матч с Грецией будет дисквалификация Алипа, и нам надо думать, кто в этой позиции может выйти. Поэтому, как говорится, есть на что посмотреть, и нам интересен Рома в этой позиции. Что касается Руслана, набирает форму парень, получает больше, все больше игрового времени. Мы этому очень рады, потому что был у него простой, и очень важно, чтобы он больше находился на поле, да, и чтобы было игровое состояние у него надлежащее. Қазір ғана Тобыл қақпасына гол кіріп кетті. Румыниялық команда таразы басын теңестірді. Өкінішке орай тағы бір стандарт. Біздің қақпамыздың маңында дәл өз қақпаға соғылып отыр. Тобыл және Чахлыуыл командасы арасындағы ойын тәмам. Таразы басы тең. Бірде бір болып тарқасты жігіттер.
Сборы проходят замечательно. Первые сборы были втягивающие, было тяжеловато, конечно, но постепенно мы сейчас уже набрали физическую форму. Сейчас начались вторые сборы, уже будут контрольные матчи, и по этим контрольным матчам мы уже будем оттачивать свою технику, тактику и командную взаимосвязь. Присоединились много новых игроков, они, конечно, уже адаптировались, мы их приняли всех. Поэтому, надеюсь, у нас в этом сезоне все будет очень хорошо. Настроение у всех замечательное. Мы знаем, что ты в прошлом году после долгой паузы вот присоединился в конце сезона, а сейчас начинаешь с начала сезона. Как самочувствие? Насколько это важно для тебя, вот этот, именно начать сезон со сборов? Ну, в данный момент самочувствие очень хорошее. Я стараюсь работать максимально на все 100%, потому что набрать физическую форму после такой долгой паузы очень тяжело, конечно. Но я буду работать, стараться доказывать тренеру, что он доверил мне. И поэтому очень много работаю в этом плане. Очень важно, конечно, начать сезон со сборов, потому что это фундамент всего, основы. Поэтому я очень рад, что я здесь оказался и работаю. Вот весь Казахстан, там болельщики, журналисты начал про тебя говорить, там, да, хвалить после твоего дубля в ворота Украины, да. Мы знаем, что сегодня этот матч смотрел главный тренер Магомед Мусаевич. Он тебя еще привлекал, успел привлекать, да, несмотря на то, что ты после долгой паузы вернулся в футбол. Насколько важно для тебя, что тебе доверяет главный тренер сборной Казахстана? Ну, в первую очередь, конечно, это очень важно для любого футболиста, который долго не играл, и за такой короткий промежуток времени, что я тренировался в том году, меня вызвали. Это, в первую очередь, конечно же, это аванс для меня. Этим авансом я должен был воспользоваться и очень долго, сильно работать, чтобы доказать их доверие. Хочу еще раз, как неоднократно уже благодарил Мусаевича за вызов, поблагодарить его еще раз. И я буду работать, конечно, это очень важно. Ждем еще минимум дубля в ворота Греции в марте. Міне, жасыл алаңда жүрміз. Жаңа ғана дәл осы көгалдың үстінде тобыл мен шахлыуыл шеберлік байқасып, тең тарқасқан болатын. Және дәл осы кездесуден өздеріңізге Түркия төрінен, Анталия шахарынан, билік белесінен влог сұну бізге бұйырған екен. Көңілдеріңізді шықты деген ойдамыз. Спорт Плюс арнасын қарай жүріңіздер. Алда өздеріңізді қызықты контенттер күтуде. Ендеше жеңісті күндерде жүздескенше, бай, қуатты болайық.